Ақштың батыс Вирджиния штатының 800-ге жуық тұрғыны химиялық заттан зардап шекті. Денсаулық сақтау департаменті өкілдерінің айтуынша, барлығының жүрегі айнып, басы айналып, денелерінде бөртпелер пайда болған. Естеріңізге сала кетейік, 9 қаңтарда Чарльстың қаласындағы химиялық зауыттан өзенге циклогексан ағып кеткен болатын. Артынша улы зат қалалық су тарататын жүйелерге қосылды. Салдарынан 300 мың тұрғын ауыз сусыз қалып отыр. Осыған орай батыс Вирджиния штатының бірден 9 округінде төтенше жағдай жарияланған. Ел президенті Барак Обама төтенше жағдайда басқару жөніндегі федералдық агенттікке тұрғындар мен жергілікті билікке барлық қажетті көмекті көрсетуге бұйрық берді. Қазіргі таңда апатты аймаққа 1,4 миллион литр ауыз су жеткізіліп, оны тарату бекеттері құрылған.